Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Қазақстан мен Корея Республикасы арасындағы тауар айналымының көлемі 2 миллиард долларға жуықтайды. Бүгін Ақордада Корея ұлттық ассамблеясының спикерін қабылдаған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деп, сауда-экономикалық байланыстарды одан әрі арттыру қажеттігін айтты. Кореялық тауарлар қазақстандық логистикалық терминалы бар Ляньюньган порты арқылы елімізге әкелініп жатыр. Енді бұл мемлекетпен индустрияландыру, медицина және жаңа технологиялар саласында әріптестікті арттыру қажет. Бұған қоса президент екі елдің парламентаралық қарым-қатынасын дамыту керектігіне де тоқталды. Ал Чон Се Гюн Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесіп, ортақ мәселелерді талқылағанына алғысын білдірді. Сондай-ақ Астананың қарқынды дамып бара жатқанын айрықша атап өтіп, Қазақстанда өткен әлемдік шараларға жоғары баға берді. Бұдан бөлек Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыру тұрғысында Корея қашанда серіктестік танытатын алға тартты. Сөз соңында мәртебелі мейман өткен ғасырдың 30-шы жылдары елімізге жер аударылған этникалық корейлерге қолдау көрсеткен қазақ халқына алғысын жеткізді. Мұнан соң Корея Республикасы ұлттық ассамблеясының төрағасы Чон Се Гюн парламент мәжілісінің спикері Нұрлан Нығматулинмен кездесті. Тараптар екі ел арасындағы сауда-экономикалық, халықаралық, мәдени-гуманитарлық, сонымен бірге парламентаралық ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқылады. Елбасының дамыған елдер қатарына кіру жолындағы стратегиялық маңызды бастамаларын сөз еткен Нұрлан Нығматулин оларды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз ету жайына да айрықша назар аударды. Кездесу барысында парламент мәжілісі мен Корея Республикасы ұлттық ассамблеясы арасында ынтымақтастық туралы құжатқа қол қойылды. Алғашқы рет жасалып отырған бұл келісім екі елдің стратегиялық ықпалдастығын заңдық тұрғыдан қолдауға мүмкіндік береді. Мемлекет басшысы жариялаған 5 әлеуметтік бастаманы орындау үшін үкімет жол картасын әзірледі. Оны жүзеге асыру үшін 10-ға жуық заң жобасы бекітілмек. Сондай-ақ үкімет 6, ал ұлттық банк 3 қаулы дайындау қажет. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов мәлімдеді. Оның айтуынша халықты баспанамен қамтуға арналған 7-20-25 бағдарламасының орындалуына ұлттық банк жауапты болып бекітілді. Сондай-ақ министр осы жылдың шілде айына дейін банк жанынан арнайы еншілес ұйым құрылатынын мәлімдеді. Ол барлық ипотекалық несиелерді сатып алумен айналысады. Сонымен қатар үкімет отырысында газдандыру мәселесі де сөз болды. Бұл бағытты жүзеге асыру еліміздің энергетика министрлігіне жүктелді. Аталған бағыт Сарыарқа магистралдық газ құбырының бірінші кезеңінің құрылысына шоғырланған. Жобаны қаржыландыру схемалары және шарттары маусым айында айқындалатын болады. Еуропа қайта құру және даму банкі, Евразия даму банкі және басқа да халықаралық қаржы ұйымдарының қаражатын тарту жоспарлануда. Әкімдер маусым айында магистралдық газ құбыры желісі бойынша жер учаскелерін бөлетін болады. Жобаның басталу салтанатының күні ағымдағы жылғы шілдеге белгіленген. Газ құбырының құрылысын аяқтау келесі жылғы желтоқсанға жоспарланған. Елімізде 7-20-25 бағдарламасы қолданысқа енгеннен кейін үй бағасы қымбаттамайды. Бұл туралы үкімет үйінде өткен баспасөз мәслихатында ұлттық банк төрағасының орынбасары Алекс Маликов хабарлады. Айта кетейік, жаңа бағдарлама күшіне енген соң елде баспана бағасы шарықтап кетеді деген алып-қашпа қауесет көбейіп кеткен болатын. Еліміздің бас қаржылық институты мұндай болжамдарды бүгін жоққа шығарды. Бірақ айтарлықтай өзгерістің болу қаупі де барын да ескертті. Біз Нұрлы жер бағдарламасымен жұмыс істейтін боламыз. Құрылыс ауқымы артады, инвестиция тартылады. Сондықтан тұрғын үй бағасы сұраныс артып, қымбаттап кетеді деген ойдан аулақпыз. Ал 7-20-25 ипотекалық бағдарламасының нақты талаптары тек мамыр айында белгілі болады. Осы уақыт аралығында үкімет пен ұлттық банк бірлесіп, ең жоғарғы несие мөлшерін азаматтардың табыс көрсеткішін және ең сенімді екінші деңгейлі банктердің рейтингісін жасамақ. Наурыз айының соңына дейін заңнамаға енгізілетін өзгерістер бойынша құжаттар дайындалып, парламент қарауына ұсынылады. Ол қабылданғаннан кейін жаңа ипотекалық несие тетігі іске қосылады.
Ожидаю, что в рамках весенней сессии. Көктемгі сессия кезінде осы түзетулер қабылданатын болады. Ал бірінші жарты жылықта біз барлық дайындық шараларын аяқтаймыз. Алғашқы пул қалыптасқан соң банктер екінші жарты жылықтан бастап жаңа бағдарлама бойынша несиелер беруді бастайды. Әрине, біздің компания бұл бастаманы іске асыратын еншілес ұйым. Оны жүзеге асырып, осы несиелерді сатып ала алады. Өзге тақырыптармен жалғастырамыз. Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысы экстремистік ұйым деп танылды. Астана қаласының Есіл аудандық соты осында үкім шығарды. Орталық коммуникациялар алаңына келіп, тілшілерге сұхбат берген бас прокуратура өкілдері бүгін осылай деді. Естеріңізге салайық, шетелде бой тасалап жүрген Мұхтар Әблязов Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысының жетекшісі. Ол 7,5 миллиард ақш долларын жымқырған үшін сырттай 20 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Соңғы кезде әлеуметтік желілерде белсенділігін арттырып, билікке қарсы үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп келеді. Оның түпкі мақсаты билікті құлату, дейді прокурорлар. Осы ретте Қазақстан азаматтарына сақ болуды ескертіп отыр. Бүгіннен бастап кімде-кім аталған қозғалысқа демеушілік қолдау көрсетіп, оның қызметін әлеуметтік желіде насихаттаса, жауапкершілікке тартылады. Құрметті азаматтар, бас прокуратура сот шешімінен кейін Қазақстанның демократиялық таңдауы экстремистік ұйымның әрекетіне кез келген қатысқаны және қаржыландырғаны үшін Қылмыстық кодекстің 182-ші, 258-ші және 405-ші баптарына сәйкес қылмыстық жауапкершілік көзделген. Қатысу әрекетіне қозғалыстың идеясын үгіттеу және насихаттау, оның жарияланымдарын, парақшаларын, посттарын, пікірлерін және басқа да ақпараттық материалдарын дайындау, шығару, көбейту және тарату жатады. Астанада үш қабатты нысан өртке оранды. Ғимараттың бірінші қабатында техникалық қызмет көрсету станциясы орналасса, жоғарғы жағы үй болған. Қызыл жалынан техникалық орталық, оның ішіндегі көлік және екінші, үшінші қабаттағы тұрғынжай түгелдей жанып кетті. Төтенше жағдайлар комитеті баспасөз қызметінің мәліметі бойынша өртке қарсы бөлімшеге ғимараттың жанып жатқаны туралы ақпарат бүгін сағат 11:30-да келіп түскен. Оқиға орнына жеке құрамнан 31 құтқарушы мен 16 техника аттанып, нәтижесінде бір сағаттың көлемінде өрт толықтай ауыздықталған. Жалын 300 шаршы метр аумақты шарпыпты. Отқа оранған нысан ішінен әйел мен баланың мүрдесі табылды. Бұдан бөлек тілсіз жаудан 1994 жылы туған азаматша зардап шегіп, ол нөмірі 1-ші қалалық ауруханаға жеткізілген. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Ақтөбенің орталығында атыс болып 25 жастағы тұрғын жараланды. Оқиға облыстық әкімдік маңында бірер күн бұрын таңғы сағат 8 шамасында болған. Облыстық ішкі істер департаменті қылмыстың жай жапсары туралы ақпаратты бүгін таратты. Айтуларынша күдікті әлі анықталмаған. Қылмыстық кодексінің 293-ші бабы, 3-ші бөлімі бойынша іс қозғалып, сот медициналық сараптама тағайындалған. Тәртіп сақшылары оқиға куәгерлерінің көмегі де артықтығы етпейтінін айтады. Ал жарақат алған ақтөбелік азамат облыстық жедел медициналық жәрдем ауруханасында ем қабылдап жатыр. Операция жасап, ішіндегі оғын алды, резина оғы, жағдайы бүгінгі таңда қанағаттылық. Алдыға шығып тұрған шағым бұл мына мойының жарақаты, мойынға я қолымен, я бөтен бірдеңмен соқты қалған, емін қабылдап жатыр. Бүгінгі таңда өміріне қауіп ештеңе жоқ. Ал Оралда қатты аязға байланысты бастауыш сыныптарда сабақ тоқтатылды. Бүгін ертеңгілік сынып бағанасы -26 градусқа дейін төмендеген. Осыған байланысты тұрғындарға құтқару қызметінен 1-4 сыныптарда сабақ болмайтын жөнде SMS хабарламалар жолданды. Ата-аналардың көмегімен жеткізілетіндіктен мектепке дейінгі ұйымдардың жұмысында өзгеріс болмайды. Биыл қыс аязды болған жоқ. Сондықтан енді бірінші рет 19-ші қаңтарда сабақ тоқтатылған болады. Енді бүгін 4-ші рет сабақ тоқтатып жатырмыз. Бастауышқа 3 күн сабақтан таратылды балалар қыс бойы. 1-9-ші орта буынға бір рет сабақ тоқтатылды. Енді мына министрліктің жаңадан шыққан бұйрығы бойынша былтырдан бастап өткізбеген сабақтар тақырыптары келесі сабақтарда өткізіледі, қосылып, біріктіріліп, бірақ та қосымша сабақтар ұйымдастырылмайды.
Өскеменде қарғын судың салдарын жою жұмыстары тоқтаусыз жалғасуда. Бүгінге дейін 3000 өскемендік арнай желіге хабарласып үлгерген. Жапа шеккен тұрғындарға көмек көрсетіліп жатыр. Қалада үйлерін су алып, тұруға жарамсыз болып қалған тұрғынға уақытша тұрақ берілді. Сондай-ақ үлбі әлеуметтік мекемесінен 30 орын дайындалуда. Кәсіпкерлер арқылы қала асханаларында келісім шарттарға қол қойылған. Сондай-ақ Шығыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаментінің 60 құтқарушысы және ұлттық гвардияның бөлімінен 60 әскери азамат қазіргі уақытта қаланың иелігіне беріліп отыр. Енді еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңғы сессияның қорытындысы бойынша 1 ақш долларының орташа бағамы 321 теңге 64 тиын. Сауда-саттық көлемі 78 миллион ақш долларынан асты. Түркияның солтүстігіндегі Чорум провинциясында жан түршігерлік жол апаты тіркелді. Бүгін Астана уақытымен таңғы 6-да Ыстамбұлдан Токат қаласына бағытталған жолаушылар автобусы жоғары жылдамдықпен жол жиегіндегі тұрған жүк көлігіне соғысты. Салдарынан 13 адам қаза тауып, 18 жолаушы жарақат алған. Зардап шеккендер ауруханаға жеткізіліп, тиісті медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, кей азаматтардың хал жағдайы ауыр. Қазіргі уақытта жол апатына байланысты тергеу басталып, зардап шеккендердің аты-жөндері анықталып жатыр. Ақштың Техас штатында бір күнде 2 бірдей жарылыс болып, 17 жастағы бозбала қаза тапты. Тағы бір қарт әйел жарақат алған. Екі оқиғада Остин қаласында тіркелді. Белгісіз біреулер үй иелеріне сәлемдеме жіберіп, оның ішіне жарылғыш зат жасырып қойған. Жергілікті полицияның мәлімдеуінше, қос жарылыс та наурыздың 2-сі күні жасалған қастандыққа ұқсайды. Ол кезде дәл осындай қастандықтан бір ер адам көз жұмған болатын. Тергеушілер бұл оқиғалардың арасында байланыс бар деп отыр. Қазір істі тергеу федералдық тергеу қызметінің өкілдері де тартылды. Ал ресми өкілдердің айтуынша, қауіпті сәлемдемелер поштамен немесе курьерлік қызметпен жеткізілмеген. Сондықтан жергілікті билік тұрғындарды абай болуға шақырды. Біз қалада болған соңғы оқиғаларға байланысты тұрғындардан егер күдікті сәлемдемелер келіп жатса, бірден полицияға хабарлауын сұраймыз. Себебі жарылғыш зат түрлі жолдармен жасырынып жіберілуі мүмкін. Егер Шығыс Гутадағы әскери қимылдар тоқтатылмаса, ақш Сирия үкіметі әскерін бомбылайтын болады. Мұндай мәлімдемені Құрама Штаттардың Біріккен Ұлттар ұйымындағы тұрақты өкілі Ники Хейли мәлімдеді. Ал америкалық делегация Сирия астанасы мен оған жақын жатқан ауданда атысты тоқтату туралы қарардың жобасын ұсынды. Соған сәйкес Құрама Штаттар Шығыс Гутада 30 күндік атысты тоқтату тәртібін енгізіп, оны сақтау үшін ұсыныстар қарастыруды сұрап отыр. Ал Сирия үкіметінің тұрақты өкілі Башар Джафаридің айтуынша, олар Біріккен Ұлттар ұйымының ақпанның 24-ті күні жариялаған бүкіл ел аймағында атысты тоқтату туралы қарарды орындап отыр. Және Шығыс Гутадағы әскери операция құжатқа еш қайшы емес. Атысты тоқтату тәртібі орындалмай жатыр. Шығыс Гутадағы жағдай мүшкіл. Қазір Құрама Штаттар осы аймақта атысты тоқтату туралы жаңа қарар ұсынып отыр. Бұл Башар Асад әскерінің әрекетін тоқтатып, бейбіт тұрғындардың қырылуына тосқауыл болады. Еске сала кетейік, ақш өткен жылдың сәуір айында Сирия әскерлері Хан Шейхун қаласында химиялық қару қолданды деген күдікпен әскери базаға соққы берген болатын. Ал соңғы мәліметке қарағанда Сирия әскері Шығыс Гутада Мдейра мекенін азат етіп, Дамаск түбіндегі ауданды 2 бөлікке бөлген. Әскерлердің айтуынша, бұл қақтығыс аймағындағы бейбіт тұрғындардың шығуына мүмкіндік жасау үшін жүзеге асырылған. Еуропарламент төрағасы Антонио Таяни да Сириядағы қарулы қақтығысты ұзақ мерзімге тоқтатуға шақырды. Осы орайда ол бүкіл Еуропарламент атынан Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің резолюциясын дереу жүзеге асыру керектігін мәлімдеді. Сириядағы кінәсіз адамдардың өлімімен халыққа жасалып жатқан айуандықты ешқандай сылтаулар ақтай алмайды. Мен Еуропарламент атынан Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің резолюциясын дереу жүзеге асыруға шақырамын. Сириядағы атысты шұғыл тоқтату қажет. Азаматтарды бейбіт өмірмен қамтамасыз ету біздің негізгі мақсатымыз.
жарақаттанған және науқас адамдар қауіпсіз аймақтарға көшіріліп, халыққа гуманитарлық көмек көрсетілуі тиіс. Сонда ақш президенті Дональд Трамп Иранға қатысты санкцияны тағы бір жылға ұзартты. Оған Тегеранның баллистикалық зымыранды жасауға талпынысымен халықаралық лаңкесіске қолдау көрсетуі және елде адам құқықтарын өрескел бұзуы түрткі болған. Ақ үй басшысының мәлімдеуінше мұндай әрекет Құрама Штаттардың ұлттық қауіпсіздігіне, сыртқы саясатына және экономикасына қауіп төндіреді. Айта кетейік, 2015 жылы шілде айында Иран мен қауіпсіздік кеңесінің 5 тұрақты мүшесі және Германия арасында ядролық келісімге қол қойылған болатын. Соған сәйкес, Иран уран байытуды доғаруға және ядролық қару жасаудан бас тартуға қатысты міндеттеме алған. Алайда президент Трамп билік басына келген соң бұл шартты бірнеше рет қатты сынға алып, өткен жылдың қазан айында Иранға қатысты стратегияны қайта қатаңдатты. Израильде әуе шабуылына қарсы қорғаныс оқу жаттығу жұмыстары кең ауқымда жүріп жатыр. Бұл шараға мыңдаған америкалық әскер арнайы келген. Жұмыс барысында зымыранның шабуылына қалайша тойтарыс беру мәселесі де қарастырылған. Толығырақ келесі бейне сюжетте. Әскери полигондағы зымыран қозғалтқыштардың гүрілі қарсыластың жаппай шабуылы өспетті. Ақш пен Израиль әскерін жұмылдырған әуедегі оқу жаттығу «Арша әб жылан» деген атауға ие болды. Екелдің соңғы үлгідегі жабдықталған әуе шабуылына қарсы қорғаныс кешені қарсыластың зымыранына тойтарыс береді. Осындай оқу жаттығу шарасы аясында өзге мемлекеттер қарсы тараптың шабуылын шартты түрде қолданды. Ал Израиль дұшпанның шынайы шабуылына соққы беру тәсілін ұстанады. Елдің оңтүстігінде бірегей зымырандарымен кез келген нүктенің астын кестеңін шығаратын Хамас ұйымы бар. Ал солтүстікте Ливан өзінің сарқылмайтын Хезболла қару-жарақ қоймасымен қауіпті. Израиль барлау қызметінің мәліметі бойынша мұнда 100 мың зымыран бар көрінеді. Оның үстіне баллистикалық зымырандар бар, Иран да шалғайда емес. Жаттығу кезінде соғыс бола қалған жағдайда белең алуы мүмкін түрлі сценарийлерді мысал ретінде қарастырамыз. Біздің мақсатымыз соғыс аумағынан алыс аймақтарды қорғап, тұрғындарды зеңбірек оғынан құтқару. Бұл ретте әскерилердің еркін қозғалысында біз барынша назарда ұстап отырмыз. Оқу жаттығу кезінде Давид тасатқышы кешенінің жұмысы алғаш рет пысықталды. Бұл қарсыластың зеңбірегін үлкен ара қашықтықта, тіпті стратосфера қабатында дәл көздейтін ерек шығару, құрылғының батареялары толығымен қуаттылған. Сонымен қатар қарсыластың биіктікке ұшырған зеңбірегінің ара қашықтығын есептеу арқылы дәлдеу барысы үйретіледі. Бұл оқу жаттығу жұмыстары тәжірибе алмасу мен жаңа білім алу үшін таптырмас мүмкіндік. Біз тек өз жеріміздің тыныштығын ғана ойлап қана қоймай, өзге де одақтас елдерді қорғауды үйренеміз. Әсіресе қарсыластың қауқарын бағамдауда Израильден оқып үйренеріміз көп. Оқу жаттығу жұмыстарына Американың 1700 сарбазы мен офицері қатысты. Әлбетте бұл бастама Америка әскері үшін Израильдің әуе шабуылына қарсы қорғаныс жұмыстарында қолданып жатқан тың технологиямен танысуға бірегей мүмкіндік. Израильдің территориясы кішкентай болғандықтан ауқымды қақтығыс бола қалған жағдайда елде қауіпсіз аймақ қалмай, бүкіл мемлекет оқ астында қалу қаупі зор. Сол себепті бұл жаттығудың өзіндік мәні бар. Жасын Біркенов, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осымен тәмәм. Өзге де соңғы жаңалықтарды шолу үшін 24.kz сайтына кіріңіздер. Арнамыз қосылып болсын, эфирде аман-саулықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.